Орталық базарда саяжайлардан жеткізілетін өнімдердің түр-түрі бар. Жемістерге тоқталсақ, алманың келісі 500 теңгені құрайды, ал шиенің келісі 2000 теңгеден тұр. Тұрғындар қыстың қамын жазда ойлап, тосап жасау үшін шие, алма, өрік құлпынайды сатып алып жатыр. Басында мен алмаймын. Мамам алады. Қандай мысалы? Варенье жасау керек па? Вареньеге в основном смородина, вишня, абрикос сындайлармен. Я была еще хуже в мешок. Мама это здравый регион. А тут сало, ну, клубника, варенье, кокос поем без в основном. Абрикос. Ну, где-то без кері, наверное. Қала тұрғындары жеміс-жидектер мен көкөністердің бағасы арзандамай тұрғанын айтады. Керісінше жылдан жылға өсім байқалатынын жеткізді. Где придется? Где как? Жеміс-жидектер мен көкөністердің бағасы арзан деп айта алмаймын. Жыл сайын бағалар өсіп тұрады. Біздер өрік сатып алып тосап жасаймыз. Ал көкөністерге тоқталсақ, қызанақтың келісі 500 теңге тұрса, қиярдың келісі 600 теңгені құрайды. Жаз мезгілінде адамдар денсаулыққа пайдалы болған соң көкөністерді көп пайдаланған жөн. Сырт қалалардан да жеткізілетін көкөністер жетерлік. Аида Кадыржан, Руслан Жұбай, Тәулік.